Шұғыл жаңалық. ақш сенаторы Джим Бенкс Аустралиядағы террорлық шабуылдан кейін террористерді Америка құрама штаттарынан депортациялау керек деген үндеу жасады. Сенатор Бенкс ұлттық қауіпсіздікті күшейту қажет екенін айтып, экстремистік көзқарастағы адамдардың ақш-та орны жоқ екенін мәлімдеді. Бұл мәлімдеме Аустралияда болған бірнеше адамның өмірін қиған террорлық шабуылдан кейін айтылды. Оқиға әлемде терроризм қаупіне қатысты алаңдаушылықты күшейтті. Сенатордың сөзі ақш-та иммиграция саясаты мен ұлттық қауіпсіздік мәселелері бойынша қызу пікірталас туғызды. Қолдаушылар мұндай қатаң шаралар қажет десе, сыншылар жалпылама мәлімдемелер жазықсыз адамдардың құқығына нұқсан келтіруі мүмкін деп ескерте. ақш қауіпсіздік органдары терроризмге қарсы күрес барлау, тергеу және заңды рәсімдерге негізделуі тиіс екенін атап өтті. Бұл мәлімдеме терроризмге қарсы саясатқа қатысты саяси тартыстың күшейгенін көрсете. Жағдайды AB News бақылауда ұстайды.